Құралыз, бүгінгі блогер туралы айтып жүрсеңіз. Так, бүгін біз блогшылар топтарын бастаймыз. Қазір сағат 9:30-да тіркеу болады. Сосын 9:10-ға дейін ең үздік блогқа дауыс береміз. Сосын барып 10:30-да баспасөз мәслихаты. Сосын барып презентациялар тыңдай бастаймыз. Жалпы қазақ тарихындағы бірінші... Да, қазақ тарихында тұңғыш рет. Франциядан, Германиядан, Стокгольмнен, Лондоннан, Монголиядан, Түркиядан қазақ блогшылар жиналып жатыр. Сонымен қатар Қазақстан бүкіл өңірінен келді блогшылар. Тұңғыш рет болып жатыр, иә. Одан бөлек мастер-класс өтеді журналистерге арналған, осы мультимедиа бойынша. Пікір алмасулар болады. Білмеймін не болатынын, бірақ жоспар көп. Машалла, өте бәрекелді, өте жақсы қадам. Құтты. Енді нәтижесінде не күтесіз? Нәтижесінде блогшылар бір-бірін жақсы танитын болады, ортақ жобалар пайда болады деп ойлаймын, ортақ жобалардың сапасы артады деп ойлаймын. Одан кейін қоғам тарапынан жалпы блогингті дұрыс түсіну пайда болады деп ойлаймын. Сосын бұл дәстүрге айналса дейміз, яғни наурыз қарсаңында дүниежүзіндегі қазақ блогшылардың жиналып бір-бірін пікір алмасу, тәжірибе алмасу деген сияқты. Сізге көп рахмет, сіздерге құрамдарыңызға сапар тілейміз. Алла жарылсын. Кешенгүл ханым, бүгінгі блог құрылтайдың қандай мақсаты бар, санап кетсеңіз? Негізгі мақсат қазақ тілді қоғамның белсенділігін арттыру, әсіресе қоғамның белсенділігі. Блог деген өзіміз азаматтық журналистика деп атап жүрміз ғой. Азаматтық журналистика дегеніміз сол азаматтық белсенділікті арттыруға арналған деп ойлаймын, жеке пікірім. Сондықтан ең басты мақсаты мына әлемнің түкпір түкпірінде жүрген қазақ блогшылардың бар деп ойлаймын. Солардың ынтымақтастығын арттыру. Сосын өзара жаңағы мысалы ұлттық мүддеге, мемлекеттік мүддеге бірігіп үн қатуға шақыру. Сосын жалпы заңнамалық ерекшеліктерді айту. Блог жүргізгенде бізде мына блогымыз қазір интернетте жеткізген ақпарат кез келген жаққа ақпарат құралына теңес білінді ғой. Сондықтан кейбір мәселелерді айтып өту керек, неден сақ болу керек, нені айтуға болады, қандай нәрселерге баса назар аудару керек дегенді пікір алмасу. Негізі бұл жаңағы бейресми конференция болғандықтан пікір алмасу. Өте жақсы бастама. Енді қалай ойлайсыз, мына билік назар аударады деп ойлайсыз ба? Билік назар аударады, өйткені қазіргі кезде мына ұйымдастыруымызға Нұр Отан партиясының қатысы бар. Демек билік қазірдің өзінде назар аударып отыр деп отырмын. Бәрібір көп қорқытады, терең батыратын жері бар. Өте жақсы, алла шатын салсын. Алла шатын салсын. Өте жақсы, ішке шатын. Мұрат аға, осы құрылтайға келген мақсатыңыз қандай? Мен блогерге келген мақсатым бірінші кезекте таныс орта. Біз енді бұл жаңа ағым бүкіл Қазақстанда емес, бүкіл дүниежүзінде сол себепті, бірақ қазақ тілді блогерлердің жаңа бастамалары сол себептен әрқайсысы бөлек бөлек жүргенше барлығы бірігіп ортаға ой пікірлерін салып, тәжірибесін айтып, бір бірімізді қолдау, қоштау. Енді бір блогер ретінде, ал енді депутат ретінде болашақ осы салаға қатысты көптеген заңнамалар қабылданып жатыр. Енді оны сырттан емес, проблемасын іштен білу үшін осы жердегі ой пікірлерді тыңдап, блогерлердің болашақ заң қабылдаған кезде сол заңды сапалы болу үшін осы жерге мынандай кездесулер өте керек деп есептеймін. Сосын енді жалпы жақсы адам бір мен жаныс, блогерлер көп жағдайларда белсенді ойларын тез жеткізе алатын, өмірде көп салаларға өзінің пікірлері бар қалыптасқан азаматтар, сол себептен саяси экономика жағынан белсенді азаматтар, әрине ол болашақ өзіме бір жақсы достар, жақсы осы орта табуда деп есептеймін. Бұл сәттілік дегім келеді. Қазақ мәселесін, осы блог мәселесі, блогосфера, қазақша блогосфера қандай нақты көмек бере алады, саяси тұрғыдан алғанда ойлайсыз? Мен ойымша бұл жерде қазір енді қай кезде болса жаңа идеялар керек. Қазір бізді алып шығатын ақша емес, жердің астындағы байлық емес, адамдардың ой пікірі, ақылы. Жақсы ақыл, жақсы идея болатын болса, біз осы өмірдегі алдымызға кездетін қиыншылықтан өте шығамыз. Сол себептен мысалы сырт жақтағы аудармалы ақыл емес, өзіміздің қазақтың менталитетіне сүйенген ақыл ойына көп жерге пайдасы керек. Сол себептен осы блогерлер арқылы осындай жақсы идеяларды, жақсы ойларды көп сұраққа жауаптарын табуға болады. Билік деңгейін дедік, жаңағы мәселе көп болды, заң қабылдау, әртүрлі реформалар жүргізу. Ал енді оны міндетті түрде біздің тұрғындардың ой пікірлеріне сүйеніп, менталитетіне сүйеніп жасауымыз керек. Бізде қабылданбайды. Жақсы, көп рахмет.
Ана блог құрыпта келгендегі мақсатыңыз не? Көрейін деп. Маршқа қазір қойып қойды ғой. Құдағыдағы дәс көрейін деп демекші. Сіз блогты енді бастап жатырсыз. Осы жағынан көрейін, араласайын, білейін деген мақсатыңыз ба? Көрейін деп. Заманына қарай не ғой енді? Заманына қарай ыңғайланатын кезең ғой. Заманнан тынысын бауға кеттінесе деп ойлаймын. Өзімді айтарым бар деген. Мына интернеттің саясат жағына енді рөлі қандай? Сол жағын біз осы блогқазірөлі қандай болдық? Рөлі масқара вообще. Рөлі просто масқара. Уағалейкум ассалам. Балтаңызға қайырлы күн. Бүгінгі өтіп жатқан бұл құрылтайдың алған әсерлеріңіз қандай? Бүгін әрине кешегі бейресми танысуымызды жаңағыдай екінші күн өтіп жатыр, әлі де алдымызда бір күн. Бірақ соның өзінде шын айтқан кезде қанша жерден дайындалғанымызбен дәл осындай деңгейде өткізе аламыз деген өзімізде күдік болған еді, осындай деңгейде өткізе аламыз ба деген. Бірақ қанша күдіктенсек те ол күдіктен мың есе артық өткізіп жатқан сияқтымыз. Бұны өзіміз де басқалар да мойындап жатыр. Міне Бекболат Тілеухан, Мұрат әбенім, мысалы Ерлан Қарин, дос көшім Қазбейса секілді ағаларымыз өзі келіп алтын уақыттарын бөліп осы блогшылардың алғашқы құрылтайына келіп отырғанымыз бұл біздің мәртебеміздің асқанын, олардың тарапынан мойындауын көрсетсе керек. Ал блогшылар әрине бүгін жаңа айтып отырмыз, бірінші кездесу болғандықтан оларға танысу маңызды. Жаңа аттарын екінші рет сұрап болсын, бұрын виртуалды танысу бөлек, ал енді адами танысу әлдеқайда кішкене қиынырақ болады екен, бірақ сонда да иншалла бұны адами танысу қиынырақ. Сонда сіз интернетті ғана өзіңізді еркін сезінесіз деп ойлаймын ғой? Иә, негізі шын айтқан кезде мына мәдениет дейміз, негізі интернеттегі бір теріс жағы адам виртуалды сөйлесуге үйреніп қалады, виртуалды сыртынан пікір жазып соны мақтап сол тек жазбасымен ғана бағалап дегендей. Ал енді шынайы өмірде танысу адам деген енді ол тек жазғанмен ғана өлшенбейді ғой, ол жерде бір келбетінің бір ғана қыры. Шынайы танысу кішкене біраз күнді, біраз уақытты, біраз қажырды талап ететін сияқты. Енді құдай қаласа өтіп жатыр, енді 50% ертең кешке дейін бәріміз араласып қаласып беріп деген ойдамыз. Сіз қандай тақырыпты өткізесіз презентацияны? Мен презентациям бүгін өтіп кетті, негізі блогты танымал ету жолдары ертең қайталайды. Бұл жерде өз басымнан былайша айтқанда өзімнің тәжірибем осы блог жүргізуге бастаған 10 айдың ішіндегі өркен өрнеген. Қазір WordPress кімді енді көп оқылатын блогтың бірі, сондықтан маған жиі сұрақ қойылады. Жаңа әзіл ретінде айтып отырмын, жиі қойылатын екі сұрақ бар, бірі басымыз басқа, екіншісі блогымыз неге танымал деген. Сол сұрақтар өзімнің құпияларымды ашқандай болдым. Тақырып қою, лидті бояу, сурет қою, блогты жарнамалау осы. Бұны неге жазып қоюда керек шығар? Иә, оны да жазып көріңіз. Басым бос емес, бос емес. Жақсы, көп рахмет, алғыстарыңыз сәттілік көрсін. Акшеніңізді айтып өтсеңіз? Атын Жанарбек Қақбиұлы, Моңғолиядан келдім. Құрылтайға қатысайын деп. Құрылтай сөйлес. Көк бөрі деген блогтың есімі. Біз Моңғолияда бізде осындай бір блог бар. Солардан енді ішінен өзімше делегат болып қатысып жатқан жерім. Қандай әсер алып жатырсыз? Ол жақсы, енді Қазақстанның Алматыға келіп Қазақстанның барлық жерін көріп отырмын десем болады. Жаңағы тек қана Қазақстан біткен облысынан емес, шетелден, Франциядан, Түркиядан, Моңғолиядан барлық қазақтардың жиналып жатқан жаңағы азаматтық ой айтатын азаматтарды келіп былай бас қосуы адамды бір керемет әсерге береді. Бар қазақтың бүгін ұлыстың ұлы күнінің алдында мында бір жинап бас қосу деген бір енді бір жағынан керемет қасиеттің алдында керемет бір сүрприз шығару. Күн қиметі жоғары, жақсы. Көп рахмет, алла сіздеріңізді сәттілік берсін. Мен аты жөнім Қабайұлы Өмірбек. Қатырсыз. Моңғолияның Улан Батыр қаласынан келдім. Моңғолияда сол жұмыс барысымен тіршілік жатамын. Осы келуім Қазақстанға алғаш рет келуім, атамекенге келгеніме өте қуаныштымын. Блог кампының жұмысы ілгері бас, алла қуат берсін. Рахмет. Қандай әсер алып жатырсыз? Жақсы, керемет. Қазақ контентін интернетке дамытуға біздің де үлесіп болсыңыз деген мақтаныш. Мына шеттегі қазақтардың ішінде
білім Қытай тілінен қазақтар нағыз қазақтар деп біз өзіміз мойындаймыз. Біздегі елдерге көңілдеріңіз қай жағынан толмайды? Шынын айтқанда біз шетелде жүреміз, қазақ ақпаратын алғымыз келеді. Әжептәуір жақсарды соңғы жылдары қазақ ақпараты, бірақ кейбір сайттарға кіргенде үш тілде тұрады, жаңа айтып жатты ғой, солай қазақшасы азырақ, бәрі орысша немесе ағылшынша. Бізге қазақша керек болғанымен біз орысшасы керек емес. Қазақша көп болса дейсіз ғой? Көп болса қазақ ақпараты. Бүгінгі осы құрылтайда осы мәселелерді қамтып сол жағын болады. Жақсы, көп рахмет сізге, алла сіздеріңізді сәттілік берсін. Әмин. Бірінші өзіңізді таныстырып өтсеңіз. Есімім, аты жөнім Серікбай Ербол. Сұрақ жауап сайтына мысалға шығып қалдым. Бүгінгі блог құрылтайдан алып жатқан әсерлеріңіз қандай? Әсеріміз тамаша. Былайша айтқанда өткізу, былайша айтқанда ұйымдастыру шарасы өте тамаша. Құдай қаласа ертеңгі күнде тамаша-тамаша презентациялар қазақ интернетіне дамытатын үлкен-үлкен іс-шаралар өтеді деген сенімдеміз. Бастамасы жаман емес. Шет қалмай келесі жылға келуге тырысамыз. Қандай үлес қосып жатырсыз презентацияға жасап жатырсыз? Мен екі жобамды бөлдім. Біріншісі термин кезек сайты, екіншісі сұрақ жауап сайты. Термин кезек сайты үш тілді терминдерді бір ортаға топтастырып, қазақ тілінде қолданушылардың сол терминге қазақша нұсқасын алып, қолданушыларға термин нұсқасын ұсыну. Екіншісі сұрақ жауап сайты, түрлі тақырыпта сұрақтар алып, соларға былайша айтқанда ответ емайлар бар ғой, сол сияқты қолданушылардан жауап алу. Қазақ тілінде екі сайты. Көп рахмет сізге, алла сіздеріңізді сәттілік берсін. Өзіңізді таныстырып жіберіңіз. Менің есімім Сан Қалдыбеков, мәліметтер нүкте орг сайтының администраторы, ұйымдастырушысы. Мына бүгінгі блог құрылтайдан алып жатқан әсеріңіз қандай? Әрине, бұндай құрылтай бірінші рет болып жатыр және мен де алғаш рет қатысып отырмын бұндайға. Біраз оң өзгерістерді байқауға болады. Мысалы, бұның алдындағы 3-4 жылдағы қазақ блогосферасындағы жағдай, атмосфера дәл бүгінгідей жағдайда емес еді. Айтқан былай санақ пен статистикамен айтсақ, бұрын күніне 7-8 сайт жарияланатын болса, жаңалатын болса, қазір одан 7 еседен 10 есеге дейін артқан, яғни 50-70 сайттар жаңалық, блогтар жаңаланатын болса, бұның өзі үлкен бір күш, бір қоғамдық пікір қалыптастыруға алғы шарт деп білемін оны. Оның мысалы ретінде бүгінгі өтіп жатқан блог құрылтайды айтып болады. Депутаттардың келуі, түрлі саладағы журналистердің келуі, болмаса басқа да белді адамдардың келуі. Тек ол емес, шетелдік азаматтардың да келіп осыған өз үлестерін қосуын үлкен жетістік деп бағалауға болады. Тек бұл сөз жүзімде қалмау керек, енді бұндай айтып жатқан керемет идеялар енді осыны ары қарай жалғастыру керек. Яғни жақсы әсер дейсіз. Әрине. Енді өзіңіз жасап, ұйымдастырып қойып отырған жаңағы мәліметтер орталық сайтын қандай мұнда артықшылықтары бар, оған көмектесіп жатқандар бар ма? Қандай идеядан туған жалпы? Мәліметтер орг сайты бұның алдындағы менің өзімнің бастаған жеке блогымнан туды, яғни блогта блог статистикасына қарағанда ақпарат деп бір мәлімет деп келетін адамдардың саны көп болды. Демек сол жерден ақ белгілі болды, адамдарға сондай бір сұраныс бар. Сайт керек екен. Ақпаратқа, мәліметке сұраныс бар екені білінді. Яғни ол кезде қазақ Википедиясы дамымаған еді. Қазір де ол жайлы сөз айтудың қажет жоқ. Оны мүшкіл жағдай айтып алды. Демек халыққа бірдеме қажет болды. Сондықтан осындай бір жобаны бастадым. Әрине, ол Википедияның бір айырмашылығы тек қана энциклопедиялық емес, танымдық та сайт болды. Жаңалықтары да бар аздаған. Иә, қазір енді біраз жобалар бар, оны өзгертуге байланысты. Бірақ бұл құрылтайға мен басқа жобалармен келіп отырмын, басқа екі жобамен. Ал ол мәліметтерге байланысты кім демеуші, артында кім тұр дейтіндей бір үлкен бір ойланатындай ештеңе жоқ. Жай мен және мен сияқты бір-екі студенттің белсенділігінің арасында, еріктілігінің арқасында іске асып жатқан жоба. Бізде ондай қаржылық демеуші деген немесе техникалық демеуші деген мүлдем жоқ. Бір сайттың қатты дамып кетуіне де болмаса, ресейліктер үшін Википедия қандай болса, қазақтар үшін де мәліметтің сондай деңгейге жетуіне көп ықпал ететін негізі қаржы еді. Сол қаржы болмағандықтан бізге үлкен кедергі болып отыр осы алға даму үшін. Бірақ қаржы жоқ екен деп бізге ешкім жарнама бермейді екен деп, ешкім қолдамайды екен деп қол қосып отыруға болмайды. Алла сіздеріңізді сәттілік берсін. Рахмет. Бірінші өзіңізді таныстырып кетіңіз.
Аты жөнім Тоты, Семей қаласынан келіп отырмын. Ұшырсам сені көгіме атты блогым бар. Жүргізіп жүрген 2010 жылдың мамыр айынан бастап Мінбер журналистер қоғамдық қолдау қоғамдық қорының семинар тренингінде былтыр тұсау кесілген болатын. Осы 8 айдың ішінде үлкен жетістікке жетіп, осындай блог құрылтайға қатысу мүмкіндігіне ие отырмын. Қандай әсер алып жатырсыз сол блог құрылтайға? Өте жақсы әсер алып жатырмын. Біріншіден мен орыс комитет деді ғой, ұйымдастыру тарапынан таймкипер, екі тәулік бойы таймкипер қызметін атқарып шықтым. Екіншісі дәрісханада өкінішке орай басқа дәрісханалардағы презентациялық көре алмадым, бірақ өзімнің де дәрісханамда болған презентациялардың бәрі ұнады, сапалы, жауап қараған. Оның үстіне қазақтың тарихындағы блог құрылтайының бірінші рет ашылу салтанатының өзі ұлтымызға да тілімізге де қазақ блогшыларының қазақ жүрегінде қазақтың қаным деп әлде ұлтым деген азаматтардың бір ортаға болмысы да бір ой қабілетті ойлау саралаудары бір нүктеден блогшылардың бәрі бір ағымнан тарағандықтан солардың бәрі бір ортада бір бас қосу құрылтайы өте бір тарихи жағдай деп ойлаймын. Соның бір әсер деген көп айтатын. Осындай құрылтайды астанасы соның Семей қаласында өткізіп ұйымдастырса деген ой келмейді ме? Әрине ондай ойлар бар, бірақ өкінішке орай Семей қаласында әзірше блог жүретін мен ғана, сол бір тағы бір жігіт бала бар, ол бірақ әзірге жүргізбей жүр, тоқтап тұр. Қарқынды дамыдыққа мен ғана. Осы семинарлар өткізу керек? Алда уақытта семинарлар өткізілсе, блогшылардың саны көбейсе, неге өткізбеске? Семей өңірінде, блогымда да жазылып тұр да, Семей өңірлерінде блогшылар қатарына атсалысу деп, болашақта енді блогым бір бағытқа еніп келеді, енді блогтың бәрін түсініп, енді реттеп жатырмыз. Болашақта шәкірт тәрбиелеймін ба деген ойларым бар. Жақсы, көп рахмет, алла сіздерге сәттілік берсін. Көп рахмет сіздерге. Бірінші өзіңізді таныстырып өтіңіз. Менің атым Ернар, Керек.инфо сайтында Патик деген атпен белгілі. Жалпы бұл сайттың ашылу күнінен бастап сонда тұрақты қолданушымыз. Алға қарай дамуына дегеніне барынша атсалысып отырсамыз, оны сапалы контентпен толтыру үшін ақпараттармен толтыру, сондай істермен айналысамыз. Кеше бүгін өтіп жатқан осы блог құрылтайдан қандай әсер алып жатырсыз? Бұл енді басында сол басы ұйымдастыру жағынан ішінде бәріне жүргеннен кейін онда нелерін сезіне бермейміз да, жалпы барысын сезіну қиын болып тұр. Қатысушыларға ризасыз ба? Бірақ шақырдыңыз да бір нәтиже күтесіз ғой мысалға. Әрине. Басты мақсатта сол жақсы нәтиже күту ғой. Сондықтан да барынша ұйымдастыру істерінде барынша атсалысып отырсамыз. Енді қонақтар келіп жатыр 7-8 мемлекеттен. Қанша адам деді жалпы? Жалпы тіркелген 150-ге адам. Тіркелген оларды есептемегенде және кеше тіркелмей жатып та өздері келген адамдар бар. Ал осы бізге естіп білетін болатынын естіп келіп жатыр. Өте жақсы, енді кам келесі жылы жалғасады деген үміттеміз. Сол жағынан қандай жалпы ұйымдастырып жүретін балаларыңыз бар? Басты ұйымдастырушы Асхат қой енді. Басты ұйымдастырушы оғанда қалай ол бастамасы. Соны идеяны көтерген адам Асхат және қасындағы бір топ адамдар өздері жай ғана көмекші. Олардың енді айтуы бойынша негізі басында айтқан білмейміз, осыны жақсы етіп өткізіп алайықшы, содан кейін көрейік, мүмкін сәтсіз шығып қалар, кім білетін келмей қаларынша тіркелген адамдар. Олай да болып жатады ғой енді. Сондықтан қазір нәтижені қорытынды жасалып біткеннен кейін тағы бір жиналамыз, бас қосамыз, бәрін талқылаймыз. Жалпы бақытты қалай
қай жағына көрсетті, соны көріп содан кейін қорытындылағаннан кейін нақты белгілі болатын шығар. Сөз жақсы. Алла сіздеріңді сәттілік берсін. Рахмет. Жақсылықта кездесейік. Мына бүгін мақпал бастаған топтың ұйымдастырған конкурсының қорытындысы дайын. Қазір бірінші номинация ең жиі жаңаланатын блок. Кім деп ойлайсыздар? Кім деп ойлайсыздар? Рахмет. Тағы? Сатып алды деп ойламаймыз ба? Ербол Атамбек. Сатып алды деп ойламаймын ба? Жоқ. Ойлаймын. Хабарлан онда Өрке Кенжебек. Өркеге біздің сертификатымыз сосын біздің демеушіміз Nokia компаниясының ұялы телефоны. Бұл жерде қатысқан Бүркіт Нұрасыл, Астанадан келіпті, Ақиық Бокпрес.ком, Өте бақыттан металлистерге ойлаймын. Өте тартысты болған, айта кетейін саяси әлеуметтік блоктар бізде көп болғаны, көп болып жатқаны өте қуантады бізді. Бүркітке дейін Nokia компаниясы біздің демеушіміз Nokia телефон ұсынады. Келесі аталым ең сауатты блок. Кім деп ойлайсыздар? Ерлан. Әрине, Ерлан Оспан. HP компаниясы принтер ұсынып отыр, біздің демеушіміз Ерланға тапсырамыз. Ашат Қаманов. Ең белсенді оқырман. Бізде кім ең белсенді оқырман? Кім деп ойлайсыздар? Ұрымтау. Қисықты ең көп көп оқиды. Өрімтау. Жақсы. Асқар Базарбай, Бәттір Байдер. Өрімтау. Сізде арамызда жоқ, кімге тапсырсақ болады. Асқарға HP компаниясының принтер. Кисел компаниясы, а? Кисел компаниясы. Бәттір Байдерға. Бізде өз екі өкейін дастыр жүріп жатыр. Жоқ. Дұрыс, түсінесің рет, бізде блогпорт алғаш рет, сыйлықтар бізде әртүрлі. Гастарбайтарға Kisel компаниясының бағанай сыйлығы, ол USB модем және ішінде не сөйлет, 12 мегабайты. 7 мегабайты бар, ішінде... Ешіне салып қойдым барлығы. Әрі қысып мақпал салып қойды, бірақ қызылып әміні барын көлем, бәрін көрдің дедім. Сонымен Гастар сыйлық құтты болсын, еліңізді комментші ретінде осы блогпортай қатысқанда солар анықтап отыр, сертификат үшін салып қой. Кім береді қызылтаға? Мия. Иә, иә. Гүлшат, беріп жібереді. Гүлшат, өзің алсаң қабылда бәрі суретке түсірсін, саған берейін. Аманат боласың. Гүлшат, Венгриядан келді. Қыстардан. Байқа Венгрия. Дайындадық. Әрине Лашынға. Лашын бүгінге келе алған жоқ, бер жіберетін болады. Лашында нетбук, HP компаниясы тарапынан. Жанарбек аға, барып тұрды осында. Жанарбек аға аманат, бәрін көріңдер. Жанарбек аға, блокқа барып тұрды, Лашынға келе алған жоқ. Келесі жылы блоктың құрылысыңызда келесіңіз. Лашынға сәлем айтыңыз, келесі жылы блок құрылтайға келсін міндет түрде. Лашының жасы 9-да ғой деймін, иә? Сіздің шәкіртіңіз болсын. Осы жерге өздеріңіз білесіздер, шетелде тұратын бірнеше блогшы келіп қатысып отыр. Олардың ішінде кеше презентация шығарды, бүгін өзінің стартап байқауына сайтын ұсынды. Шетелдегі қазынетті дамытуға, блог саласын дамытуға қосқан үлесі үшін Өмірбекке береміз. HP компаниясы президент. Ең көп талқыланатын блок.
Кім деп ойлайсыздар? Қисық дегендер қол көтерейікші. Қисық? Әрине қисық. Бірақ қисыққа өзіңіз таймайсыз, өз жүреді. Қисық емес, қайлық деп өзгертуге кеңес береміз. Қисыққа Қазақтелеком компаниясының Мегалайн қызметін пайдалануға. Я пожелаю тебе Мегалайн. Мегалайн. Там кімде ойлайсыздар? Өрімтау. Өрімтау Асхат Еркінбай. Бүгін үкіметке ұйымдастыруға белсене атқарысып жүрген осы қазақ блогшыларының атасы дейміз бе, ұстасы дейміз бе? Қазақ телеком компаниясы бір жылға тегін Мегалайн. Кім? Осыны айтқым келмей тұр. Өзіңіз жайлаудан ұялып тұр Ербол негізі. Мен деп алайын, ең үздік ақпараттық технологиялық блогқа Ербол Адамбектің Автоказ блогы не болды? Маған бір жерде тұрған сол ұялып тұр. Өздері ұйымдастырып жүгіріп жүріп өздері алып отырған сияқты. Егер ұсынымды айтатын болсам, мәселен мен блогымды ұсынған жоқпын. Көбісін ұсынған жоқ, бізді біреу ұсынды. Дауыс беру болды. Егер бірде қарсы болсам, ақпалда барлық не сақталды тұр. Сол бойынша тексерсем деп болады. Бір жылға Мегалайн қызметін тегін пайдалануға мүмкіндік беріп отыр. Демеушілерге үлкен алғыс білдіреміз. Енді бізде негізі аяқталды, Жанарбек аға бір ауыз сөз бар айтатын. Мен бұл кітапты сыйлық ретінде баршамыздың атымыздан бақыт тілеген табыстағым келеді. Қазақ болсаң алғаш қытайға бесіне қатысқан сөздерді, себебі ортас мектебінің ең алғаш өзінің YouTube-ға бұл бас қосып тиіп бастаған осы бақыт тілеген болатын көп біле беруі мүмкін. Бақыт тілеген, көп рахмет сізге. Бізде аударма қызметіне өте көп көмектескен Нұрғиса Атбекке қазақ болсаң алғаш қытайға бесіне қатысқан үшін бастамаға келіп Осы құрттары Германиядан арнайы келген Сағын Қалдыбекке. Арша Тұрлан қазақ прокуратурасының атасы бесіне қатысқан үшін. Монголиядан келіп жаңа Есенгүл апай мен Асхатқа өзінің сыйлығын беріп жатқан Жанарбек ағамызға. Блогтан бүкіл кезде сайтын жасауға тұрған бізге Садық Шерімбекке қарасақал. Англияның Лондон қаласынан келіп осы қазақты дамытуға үлес қосып жүрген біздің блогкентке үлкен үлес қосқан Саттарға. Осындағы барлық жұмыс үйлестірген таймкиперді басқарған, өтінен бір күлмен шыққан Патике Ернар Бекенов. Түркиядан келген бауырымыз Батырға. Блоккам кезеттің болуына үлес қосқан, он кезет сайт жүрген бізде барлығын дамытуға насихаттан қуанышқа. Қазу. Жапонияда жүріп, қазақ блогын насихаттап жүрген Жаннаға 6 градус. Осында сіздерге шай берген, май берген, наурыз көже берген, пирожный берген, бүкіл көпті мектебінде аттырған, балдырған, салтанатқан үлкен алғыс. Бальзаминка дейді, бұл шатқа. Бәрінді тіркеген, бөйтегі жоқ қарды ұрысып, ешкінге тіргізбеген, бөлке үлкен жұмыс атырған Аңдар Мұстайдын аға, Ақызеде бөлкен кезде. Мақпал Шахистан ба баға? Мақпал қайдасын? Біздің үстіндегі блогамның болуына көптеу көп жәрдем бескен, қаламды жасауға жәрдем бескен, блокнотты жасаған біздің Айжан Құлмұхамбетоваға, Айкона, қайда? Жалпы біздің бүгінгі блог құрылтайдың барлық дизайн жұмыстарын жүзеге асырған Айда Қалиеваға.
Басында бізден бірге бастап өзін бүшке келгетіп ауырып қалған кисыққа, Дінмұхамед Димаш, рахмет саған. Қазіргі таңдағы ең үздік блогшыларымыздың бірі, Астанадағы блогшыларды осы жерге алып келіп, үйлестіру жұмыстарына белсене араласқан Өркен Кенжебекке. Жаңа медиа саласында ағылшын тілді эксперттің жұмысын ол көзге көрмейтін сонда кілтипан жұмысты хат жазуға көп көмектескен, ағылшын тілді аударуға көмектескен Мұхтар Теңгірбайға. Қазақ депутаттарының арасында ең бірінші болып өзін жеке блогын ашқан Мұрат Әбеновке ол іске беріп жібереміз жасымызға. Сонау семейден блог құрдай болады деген сөз шыға салатын болды мен келем көмектесем не істеу керек деп бірінші өзектілген тобықтарға өте үлкен алғыс. Жалғас Ертайған осы жерде үйлестіру жұмыстарына көп көмек көрсеткен. Біздің осындағы барлық іс-шараны орыс қалықтырып жеткізуге көмектескен, барлық құрылтайдың жұмысын орыс тіліне аударған пескіз әзірлігі көмектескен Әлия Сембайға. Бізде сонау солтүстік өңірден ең алғаш осы блогкам болады деген кезде маған қайта-қайта звондап мазамен ағай не болады, қашан келем, қағаз жазып беріп бетінізді Айжан Байтанға келгеніне көп рахмет. Келген. Бүгін мистер Динкокстың шеберлік сыныбында аудармашылық жұмыс атқарған Талғат Байназаровқа. Осын кеше асаба болған бізде, кәкеге барған сендерді, осында қанша күн екі айдан бері біз ұрыстық басы өмірден тікпай еріп алып келді жұмысы. Ер бол, ерекке сізге. Сіздер болды ма деймін, а? Асхатты ұмытып кетпейік. Асхатқа осы блог құрылтайдың өтуі бірден бір Асхаттың еңбегі. Соңғы бір сертификатымыз қалды Елвирада. Елвира Аспанова келмеді. Рахмет, а? Бұл деген кімге бұндай қағаз бермеді ол үлес қоспады деген сөзімен айтылмай қалған кісілер өте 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 көп. Бәрінге ризамыз. Білесіз біз ұйымдастырушы емеспіз. Біз шын айтқанда бұның барлық болуы тікелей әрқайсының түсіністік танытуына, табыр таптауына соған байланысты болды. Блогкап тойы мен сайтын ешкім шақырмаймыз, әркім өзінің үлесін қосты. Сондан бәріне қағаз негізі берілу керек болатын, иә? Бірақ біздің шамамыз өкінішке қарай жетпей қалды, бірақ шын үлкен бәріне өте үлкен алғысымды айтамыз. Осы отырғандар, ұйымдастырушылар, үлестіруші, келесі жылы блоккар бұйырса, бізде үлкен сондай ой бар, арман бар, оны біз Бурабайда өткізіміз келеді, келесі жылы наурызда. Оның болуы тікелей арғайсымызға байланысты, қайттан немесе Астанада, сөйтіп блок құрылтайды біз келесі жылы не Астанада, не Бурабайда, аршаттарға, өркендерге аманаттаймыз, Алматыдан тоғырға. Содан келесі жылы блок құрылтайда кездескенше аман болайық. Алыстан Ақбербетов келіп, ғаламтор әлемде сөздерімізді алып, жетпеуіздегі атамекен дегенде қоржы рақымекен болмай, ой сіздердің жақсы жамындың дөріңізбен әрқашан жамында шығаптан сөйтіп елшетіне, өздеріңізді көріп, мен тіпті еліме қайтын келмейді. Рөгіз шағын жөріңізді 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 жөрі сайқал саясаты. Мұқтапты айтам өмір бақты. Кезеттер басындағы кезеттер. Кәлен айтам, рақты кешіріңді, қолқыттың не айтамды бәрін кешіріңді. Енді Монғолиядан көшіп келіп, осында журналистік әлемінде өзінің қолтаңбасын қалдырған. Сонымен бірге мінбер журналистер орталығын құрып осын отырған тартшыма блогшылар сол журнал мінбер мектебіне шығып жаңа блог бастап өздеріңізді кереметтерімен нелеріңізді интернет әлемде көрсетіп жатсыздар.
осы бір керемет қаракөз қызыңызды Моңғолия мәдениет министрлігіне озат қызметкер сыйлығын ұсыныңыз деп жаңағы тек қана үлкен бір министрліктің емес әкімнің емес қарапайым блогшылардан өтініш айтқан еді. Осы өтініш қабыл болып патшамыз қолдап есенгүл тат қызына Моңғолия мәдениет озат қызметкер сыйлығын ұсынды. Шетелде болса да қазақ әлемінде ұлттық құндылықтарына сақтап жүрген есенгүл сияқты апаларымыз бен ағаларымыз көбейе берсін. Сыйлығыңыз құтты болсын. Әрқайсысы сыйлық болса да кеудемізге тақпай тұрады. Әрбір бізге қарлығыңыз. Құрмет сізге. Құрмет. Сонымен бірге Баян Үлгей Аймағы. Мә, кешкім. Қайда қойғанын таппай жатырсыңыз. Баян Үлгей Аймағы қазақ халқына салт дәстүр мақсаттаған шетелде жүрсе де біреудің елінде жүрсе де жаңа ұлттық әлемнен енді шамасынша жақсы сондықтан олар 70 жыл құлап қалып тойын тойлату тек қана сонда қазақ емес бар қазақтың мәртебесі деп білемін. Сондықтан ешбір партиялық көзқарас жоқ, ешбір саяси мән жоқ, тек қана ұлттық рух ретінде Баян Үлгей Аймағының 70 жылдық торналы тойлатып өтсе соған арналған медалды атамекенде отырып біз осындай рухани әлемге Қазақстанға байланыс жасауға мүмкіндік туғызып жіберген Асхат Еркінбайға тапсыру керек. Сонымен бірге осы 70 жылдық медалды жаңағы қазақ елінің жаңағы мұң мұқтажын айтамын деп осыдан шыға алмай тойға бара алмай қойған есенгүл ағаға да тапсырғым келеді әкеме. Ал тоғыз қол жағдайымен қарсы алыңыз. Рахмет, еліңізге Алла разы болсын. Біз енді қазір сондай бір нәрсе өз әлбасында жүр. Сіз шығыңыз жақсы. Бірақ мен оған айттым, сіз қонақ емессіз. Сіз Қазақстан ке блоккап деген сонда, өсте ол түсінді, болды айттым солай. Бір жүз сондай да, бірақ проблема болды маған. Зарыз, өйткені бәрін контактісі менде бар. Келесі жолы мысалы ұйымдастыратын болса, бүкіл контактісі менде болса, срочно мейлі мен звондамауым мүмкін, бірақ мияған біліп отырсам, мен хабар беріп отырамын ондай нәрседе. Өмірлік ренжіген жоқ, түкке ренжіген жоқ, қуанып екі езі жоқ құлағында павлодарға кетті, өмірінде бірінші рет Қазақстанға келіп ата баба жерін топырап басты, Астанаға көремін деп Астанаға кетті, риза болды, жылады тіпті. Ана соңғы бір жабылу болды ғой бізде, сол Жанарбекке қарсы шықты емес па жаңағы? Атаң ана деді орыстар бөліп тастады шекара дегенде, кім өмірі жылап жіберіпті білемін, айтады ғой, жылап жібердім дейді ғой. Мен жылап жібердім ғой өзі. Сен не важно. Өмірбек айтады, жылап жібердім дейді ғой ана жерде. Сосын соңғы қоштасқан кезде де екі жанысы бүйтіп тыңдап тұр, қимай жаңағы күшті болып келді. Ой, біз эмоция через край одан. Қонақ үйден тағы бірнеше рет көрдік ол кісіні жылағанын. Иә, ол сондай не болды да, ол ренжіген жоқ, так что оны көңілдеріңе алмаңдар нәрсені. Иә, ондай болды, амбассадор сайлаймыз. Блоккампта ол нәрсе болған кезде бар. Сол Астананың амбассадоры бізде Өркен болу керек болған. Өркен өзі дұрыс амбассадор болған жоқ, себебі ол түсінген жоқ жаңағы. Әр көпшілік бір он адам ба, он адам бір адам басшы болу керек. Қарағандының әбіл әкімі болу керек болған, әбіл әкімі енді алып келді қыздарды. Солай негізі бар. Бірақ басқа өңірлерден бір адам екі адам болғаннан кейін біз ол функция енгізген жоқпыз. Келесі жылы егер көп адам келетін болса, онда солай істейміз. Моңғолияда Жанарбек аға болды. Лашындар келе алмаған себебі әке шешесі енді кішкентай болар ғой, тоғызда біреу жеті он үшінші төртінші класс әке шешесі енді нетті кішкене. Жанарбек не әкесі бар, бірақ сайташыбірақ сол көмектескен сияқты. Енді ол жақта қазақтар өте аз, туыс па, өте жиі араласады. Мен почему-то ойлап қалдым, өйткені айтады иә, блог лашының блогына бірдеңе салу керек еді деп айтып отырған. Ол лашынға көмектесіп отырады жаңағы. Ол атақ лашын бәрін хат жазып жіберіпті ғой, өзінің неде соны тастап кетті аэропортта ма қай жерде? Ойбай, сканерге түсірді. Жанарбек айтты. Так что шетелден келгендер менімше қатты ренжу жоқ. Ең қызықты айтайын, иә сізбен. Мен саттарды бір жыл бұрын оқыған блогын. Бір жыл бұрын оқып, мен оқығаннан кейін қатты толқып саттарын жазған. New Ranger-ға жазамын деп саттар болашақпен оқитын ұлыбританияр балаға қайтын жасап берген екен. Блогын жасап берген де. Бітті бұл баланы қалайда мен бір планыма қойып қойғанмын. Иншалла наурызда бір күн кездесемін. Не Лондонға барсам кездесемін, әтінамды табуым керек деп
сондай мақсат қойған ғой. Соң блок құлтай болады деген кезде Маңғолиядан келмейді дегеннен кейін бала бюджет айтылып қалды бізде. Ал енді шақыратын адамдарым бар деп басқа біз деймін бұны. Лондондағы бүкіл таза тапсырма бердім. На бала шаттар деген түрі осындай. Тауып беріңдер. Телефон тауып беріңдер, мен бұны шақырамын, қалайда қалай келтіремін деп. Саттардың почтасына хат жазып жібердім, жауап жоқ, нөл. Бір апта өтті, уже последний момент билет уже алынып қойды. Бітті күдердім, түсіндім, саттар енді жоқ шығар деп. Одан өзге жан кесіп жеген қыз бар. Оны шақырдым, ол тура сол күні келе алмайтын болды. Бір аптадан кейін біз ебір-дебір Ербол екеуміз баннерді шапқылап алматының ішінде. Понедельник, дүйсенбі күні, уже жұма күні блок-камп болады. Адамдар уже поездбен отырып келейін деп жатыр, гостиница уже забронированы. Осылайды осылай, мен Алматыда жүрмін, бір жыл болды деп қой, татар қатса жүрмін. Алматыда жүрмін. Сразу жанда қатты қуан, содан саттарды батырды алып келді. Бұл үйге мен кетесе қап, бұл үйге көп көмектесті. Ганзен Тұрғызға барды. Мен Алматыда болмаған жердің бәрі бар шықты ғой. Көрмеген жер осы жерде 10 жыл тұрып. Мысалы, мына осы компания тауып берген, мысалы, скидка жасап берген бәрін осы батырмен сатты. Өте соңғы сәтте біз автопатчик қайда болды, репатчик қайда болды деп басымыз қатты жүрген кезде осы үйге Алла тағала өзі жіберді, өз оп-оңға шешіле қалды барлық сол нәрселер. Алдар. Қайтпақ.